ал келесі мына жетінші есебімізден бастайық бұл да үшбұрыштардың теңдік белгілерін пайдаланып яғни осы жерден тең үшбұрыштарды табуымыз керек екен сонымен мына жетінші есептен бастайтын болсақ бірінші бұдан көріп отырғанымыздай бұрыштан бастайық бірінші бұрыш N бұрыш NME м е бұл қай бұрышқа тең екен бұл MNF қа тең екен бұрыш м н ф бұрышына тең екен ал енді келесі м е e, бұл тең н ф ал енді осыдан көріп тұрғандарыңыздай м н қандай болып тұр ортақ демек онда екі қабырға арасындағы бұрыш келесі бір үшбұрыштың екі қабырғасы және арасындағы бұрышқа тең болса онда мына екі үш бұрыш бір біріне қандай екен соны жазып қояйық міне бұл тең үш м н яғни қай белгі бойынша екі қабырға арасындағы бұрыш болса онда бұл бірінші белгі бойынша тең екен сонымен бұл екі үш бұрыш бөбіріне тең болса онда сәйкесінше бұны мен бұрын альфа десем онда бұл да альфа болады екен яғни бұдан көріп отырғандарыңыздай мына тұрған м е п үшбұрышы міне бұл да үш қа тең екен н п f қай белгі бойынша бір қабырға іргелес жатқан екі бұрыш бойынша болса онда бұл екінші белгі бойынша тең екен ал енді келесі сегізінші есеп ә, бұдан көріп тұрғандарыңыздай а б бұл тең ад ға б, бц тең ға ал ас қандай екен бұл ортақ екен демек а б мен тең б мен тең ас ортақ болса онда үшбұрыш абс ол үшбұрыш адс ға тең екен қай белгі бойынша үшінші белгі бойынша үшбұрыштардың теңдігінің үшінші белгісі дегеніміз егер қандай да бір үшбұрыштың үш қабырғасы келесі бір үшбұрыштың үш қабырғасына тең болса онда ол екі үшбұрыш бір біріне тең екен ал келесі тоғызыншы есеп бұдан көріп отырғандарыңыздай Ә, бұрыш р о п ол тең бұрыш с бұл тең бұрыш ө, пі, ал енді о дегеніміз қандай екен ортақ ортақ қабырға болып тұр ғой сонда екі үшбұрышқа да демек бұрыштар теңдігінің екінші белгісі бойынша р бұл тең с о п қай белгі бойынша екінші белгі бойынша ал енді келесі ә, мына тұрған оныншы есепке назар аударайық сонымен ә, бұл бұрыш міне мына бұрышымыз қандай екен ә, мына бұрышты біз жайғана альфа деп белгілеп қояйық сонымен ә, бұдан о с ол тең о келесі ә, мына тұрған үшбұрышты қарастырайын деп жатырмыз бірінші б бі, үшбұрышы және а д о деген үшбұрыштарды қарастырамыз ал енді осыдан бұрыш с о д бұл қандай екен екі үшбұрышқа да ортақ болып тұр ал енді қай екі бұрыш тең о с б бұрышы бұл бұрыш о д а ға тең екен сонда көріп отырғандарыңыздай бір қабырға екі бұрыш бойынша болса онда сәйкесінше Ы, мына тұрған а д о мен үшбұрыш а д о және о б Ц деген екі үшбұрыш бір біріне тең екен яғни қай белгі бойынша екінші белгі бойынша бір қабырға оған іргелес жатқан екі бұрыш бойынша демек онда бұл екі бұрыш бір біріне тең болса онда мына бұрышымыз мына бұрышқа да тең деген сөз ал енді Ә, бұл үшбұрыштардың қабырғасы да тең болады онда сәйкесінше онда мына тұрған екі кішкентай үшбұрыштың да бір біріне тең екендігі шығады бізде бірақ мына үлкен екі үшбұрыштың бір біріне тең екендігін дәлелдеп көрсеттік қой яғни екінші белгі бойынша тең болса онда мына екі кішкентай үшбұрыш та бір біріне тең екендігі шығады ал енді келесі келесі қарастыратынымыз он бірінші есеп қазір сонымен бұл 11 бірінші есепке назар аударатын болсақ ә, міне КМ, бұл тең КН. келесі бұрыш МКП, бұл тең бұрыш ПКН. ПКН, ал КП дегеніміз қандай екен ортақ демек осы тұрған екі бұрыш бір біріне тең екен міне үш бұрыш МКП, ол тең үш бұрыш к п н қай белгі бойынша бірінші белгі бойынша үшбұрыштар теңдігінің бірінші белгісі бойынша екеуі тең екен екі қабырға арасындағы бұрыш ал енді келесі мына он екінші есебімізге назар аударатын болсақ ац бұл ортақ екен ац қабырғасы ортақ болса онда бізде а тең соны жазып қояйық міне тең дц Келесі bc тең ады, яғни яғни үшбұрыштар теңдігінің үшінші белгісі бойынша үшбұрыш а ABC ол тең үшбұрыш adc яғни үш қабырғасы бір біріне тең екен сонымен мына берілген он екінші есебімізді аяқтадық жалпы мына 6 есебімізді аяқтадық үшбұрыштар теңдігіне байланысты берілген